Қазақстандық жұптардың ажырасу сиреген. Бұл туралы Семейде өтіп жатқан отбасылық сот тақырыбындағы семинар барысында сот жүйесінің өкілдері мәлімдеді. Жоғарғы соттың қолғалған қанат қақты жобасы ерлі зайыптылардың ажырасу деректерін азайтуды көздейді. Ол үшін ер мен әйелді бітімгерлікке шақырудан өзге тағы бірқатар шешімдер қарастырылып жатыр. Жоба жүзеге асырылғалы бері Семейде 600 жұп отбасын сақтап қалған. Судьялар мен әділет қорғау органдары және әкімдік өкілдері қатысқан жиында негізгі міндеттер мен алда атқарылар жұмыс туралы айтылды. Ал отбасында жанжалдың шығу себептері әлі де алкоголизм, тұрмыстық кикілжім болып отыр дейді мамандар. Ең басы бұл енді ерлі зайыптылардың араларында енді неке бұзылып кетсе де араларында қарым қатынастары жақсы болып қалуды тырысуымыз қажет. Және де кәмелет жасқа толмаған балалары болған жағдайда олар кіммен қалады, алимент өндірілді ма, қандай материалдық көмек көрсетеді, сондай-сондай тағы да басқа туындайтын сұрақтардың бәрін бірігіп шешуге тырысудамыз.